Кедендік одақ елдерінің ақпараттық кеңістігі де ортақ болу керек. Қазір Қазақстан аумағына Ресейдің ақпарат құралдары емін-еркін тарап жатқанымен, Ресей халқы Қазақстан жерінде болып жатқан оқиғалардан бейхабар. Сондықтан одақтас мемлекеттерге ортақ телеарна қажет. Бұл туралы Мәскеуде Ресей мемлекеттік думасының депутаты Леонид Слуцкий мәлімдеді. Ол сонымен қатар аптада Мәскеуде мемлекет басшылары деңгейінде өтетін саммиттен көп үміт күтетінін хабарлады. Депутаттың пікірінше, Еуразиялық экономикалық қоғамдастыққа мүше елдердің президенттері қоғамдастықты қайта құрылымдау туралы шешімін қабылдауы тиіс. Ал 2015 жылы Еуразиялық экономикалық одақ құрылатын болса, Қазақстан, Ресей және Беларусь мемлекеттеріне ортақ парламентті, яғни Еуразиялық парламентаралық ассамблеяны да тездетіп жасақтау қажет. Қазірдің өзінде бірыңғай экономикалық кеңістіктің аясында үш елдің 17 келісімге қол қойғанын білеміз. Егер Еуразиялық экономикалық одақ құрылатын болса, бұл құжаттардың саны 60-қа жетуі мүмкін. Ал одақ аясындағы бұл келісімдердің барлығын әрбір елдің заңына сәйкес ратификациялау керектігі белгілі. Бұл көп уақыт алады. Сондықтан Еуразиялық парламентаралық ассамблея құрылатын болса, бұл шаруа әлдеқайда жеңілдейтін еді.